Көкшетауда шетелден әкелінген 55 жүк көлігін заңсыз тіркеді деп айыпталған полиция қызметкері мен жеке кәсіпкерге қатысты сот үкімі оқылды. Олар жалған құжаттар жасап, әрбір көліктен түскен төлемді мемлекетке емес өз қалталарына басқан. На основании статьи 58 части 3 УК путем частичного сложения наказания окончательно Омарова назначит наказание в виде 5 лет лишения свободы. Шетелден көлік тасымалдап келген кәсіпкер Меңсұлу Омаровамен ауыз жаласып, құжаттарды рәсімдеу кезінде қызметін астыра пайдаланды деген мемлекеттік полиция инспекторын сот 2 жыл 6 айға бас бостандығынан айырды. Мамандандырылған халыққа қызмет көрсету орталығымен байланыста жұмыс істеген көлік инспекторы кәсіпкердің дайындаған жалған төлем құжаттарын өткізіп, жүк көліктерінің техникалық төлік құжаты мен мемлекеттік тіркеу нөмірін алып беруге ықпал етіпті. Сөйтіп, әрбір көліктен 100 мың теңгеге дейін пайда тауып отырған. Екеуінің кесірінен жергілікті бюджет 380 миллион теңгеден қағылған. Сондай-ақ сот азаматтарға арналған үкімет корпорациясы басшыларының осы іске қатысы бар жоғын анықтау үшін жеке қаулы шығарды. Соттың үкімімен келіспеймін, әділетсіз болды. Маған халыққа қызмет көрсету орталығынан құжаттардың сканерленген көшірмесі ғана түседі. Мен оны жалғыз өзім қалай жасаймын? Басқа мамандары ше, дұрыс емес бұл.